Қызылорда облысы Арал аудандағы Жарасқан Абдрашев атындағы нөмір 62-ші мектеп лицейдің материалдық техникалық базасы толықтай жаңартылды. Жобаға мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша құрылған Қазақстан халқына қоғамдық қорынан 250 миллион теңге бөлінген. Облыс орталығынан 446 шақырым қашықтықта орналасқан. Бұл білім ұясының іргетасы 36 жыл бұрын қаланған. Содан бері құрал жабдықтары жаңармаған. Оқу ошағында 1260 бала білім алады. Мектептің 33 оқу кабинеті мен қосымша білім беруге арналған шеберлік сыныптары толық жаңадан жабдықталды. STEM зертхана, арт-студия, телестудия және интеллектум кабинеті ашылып, акциялы мен кітапхана заманауи техникамен жабдықталды. Мектептердің таңдау принципін ол мектеп аудан орталығында орналасу керек. Өйткені болашақта бұл мектептер өзінің алған тәжірибесін жанындағы магниттік мектептерге трансляция жасай алу мүмкіндігі болу керек.